Ақбота, алтыншы сынып, 2024 жыл. Бірінші есеп В, екінші есеп С, үшінші А, төртінші В, бесінші С, алтыншы А, жетінші. Жетінші жауабы мына жерде жоқ, негізі тоғыз есе болу керек. Сосын сегізіншіде кем дегенде десе екі, а мына жерде еще міндетті түрде деп тұр, төрт. Бұл жақты бірақ орысша оқитын болсақ, какой наименьший десе, яғни екі. Яғни жауапқа біз екіні алдық. Тоғызыншы 30, 10-шы 5. Так, сосын мына жерде жасағандарымды айта салайын. Так, информатика сабағы. Бірінші сұрақ В, екінші сұрақ А, 1200, үшінші С, төртінші В, бесінші Д, алтыншы Д, жетінші А, сегізінші 285 В, тоғызыншы Е және 10-шы В.